Назарларыңызға «Отрочество» фильміне қысқаша мазмұндама. Фильм 12 жыл бойы бір актерлермен түсірілген. Басты кейіпкер Мейсон. Біз оның балалықтан жасөспірімдікке, сосын ересек өмірінің табалдырығына қалай өтетінін көреміз. Ата-анасы ажырасып кеткен. Анасы балаларды өз өсіріп, тұрмыс құрып, қайта ажырасып, өмір қиындықтармен күреседі. Әкесі сирек келеді, бірақ балалармен жылы жақын қарым-қатынаста болуға тырысады. Мейсон мектепке барады, достар табады, көшеді, бірінші махаббатын бастан өткізеді, қателеседі, ересектермен қақтығысады. Өмірінің әр кезеңі табиғи, жасандылықсыз көрсетілген. Фильмнің соңында Мейсон колледжге түсіп, үйден кетеді. Ол өмірдің мәні дайын жауап емес, сенімен бірге өзгеретін үздіксіз жол екенін түсіне